17 жасқа толған жасөспірімдер әскер қатарына шақыртылуы үшін тізімге алынып жатыр. Қазір олар қалалық қорғаныс істер жөніндегі басқармада медициналық тексеруден өтуде. Мамандардың айтуынша, жасөспірімдердің дені көз ауруына шалдыққан. Оған қоса тірек қимыл жүйесі аурулары да жастар арасында жиі кездеседі. Ақтөбе қаласының аумағында 2000 жылы туылған жасөспірімдердің санын білу және медициналық комиссияны өткізіп, денсаулық жағдайын тексеріп, әскери қызметке тағайындау. Көбінесе қазір жастардың көз аурулары көп кездеседі. Себебі олар ұялы телефонда көп отырады, және де компьютерде көп отырады, сондықтан көз аурулары көбінесе кездеседі. Қалалық қорғаныс істер жөніндегі басқармаға қаңтардан бастап 1200 бозбала тіркелген, наурыз айына дейін 2500-і тізімге алынуы тиіс. Әскерге жарамды жігіттер кәмелеттік жасқа толғаннан кейін еліміздегі мемлекеттік күзет қызметі, қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі, Қазақстан Республикасы қарулы күштері мен ұлттық ұланға іріктеледі. Әр еркек азаматтың өзінің борышы армияға, әскерге бару. Барған дұрыс, бару керек армияға. Спортпен айналысып жатырмын. Өзім дайындап жатырмын әскерге. Осы бастан бастап. 2001 жылы теракт болды ғой. Сол терактінің кесірінен сол военияға қызығушылық пайда болды өзімде. Сол қазіргі таңда Ақтөбе қаласында осы АЮК-ны бітіріп, спецназ болғым деп армандаймын. Өзім былай қарасаңыздар, Россияда өздері мылтықтар шығарды оны, АК-47, Калашник дегендер. Сондай өзім шығарып, өзім идеяларым бар да, сондай нелер шығарғым келеді өзім. Идея қосып Қазақстанға военный дамытып. Учаскелік тізімге алынғандарға әскери өмірді насихаттайтын, рух беретін арнайы деректі фильм көрсетілді. Былтыр Ақтөбелік 600-ден астам жас отан алдындағы борышын өтеуге республиканың түкпір-түкпіріне кеткен. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.